Түркістан облысында карантин режимі 25 мамырға дейін ұзартылды. Бұл ретте бірқатар шектеулер сақталады. Атап айтқанда, көрші аймақтармен шекарадағы санитарлық блок бекеттер жұмысын жалғастырады. Тұрғындарға елді мекендер арасында қатынауға қойылған шектеу күшінде қалады. Тойханалар әзірге жұмыс істемейді. Сонымен қатар медициналық маска тағу талап етіледі. Бұл туралы Түркістан облысы әкімінің орынбасары Сәкен Қалқаманов мәлімдеді. Түркістан облысында қоғамдық және демалыс орындары саябақтар жұмысын бастайды дегенмен карантин режимі аяқталғанша елді мекен ішінде қоғамдық көліктер мен діни бағыттағы нысандар жұмысын бастамайды. Спорттық мәдени іс-шаралар өткізілмейді. Тұрғылықты жерде отбасылық берекелер, туған күн, той жиын өткізуге болмайды. Үш адамнан артық топтың көшеде және қоғамдық орындарда жиналуына салынған тыйым күшінде қалады. Жасы 65 жастан асқан азаматтарды оқшалау жалғасады. Балабақшаларда кезекші топтар жұмысын бастайды. Алайда мұнда тек ауруханадан анықтамасы бар тәрбиешілер ғана жұмыс істеуі тиіс. Бүлдіршіндердің денсаулығына қатысты анықтама талап етіледі. Сұлулық салондары, тігін цехі, аяқ киім жөндеу орындары, шаштараз, тіс емдеу, ем жасау орындары секілді шағын кәсіпкерлік нысандарда алдын ала жазылу тәсілімен жұмысын бастай алады. Мемлекеттік мекеме қызметкерлерінің 50% жұмысты қашықтықтан жалғастырады. Сонымен қатар маска тағып жүруді тоқтатпау керек. Азық-түлік базарлары таңғы сағат 10 мен кешкі 5-тің арасында жұмысы істейді. Киім-кешек, өзге де заттар сататын дүкендер дезинфекция жұмыстарын күшейтілген режимінде жүргізе отырып, таңғы 9 бен кешкі 8 аралығында жұмысын жалғастырады. Халықтың тіршілігін қамтамасыз ету үшін қажетті азық-түлік, өнеркәсіп, құрылыс нысандарына және көктемгі егіс жұмыстарына қажет тауарлар мен материалдар, медициналық заттар тасуға рұқсаты бар автокөліктер мен азаматтар облыс аумағына кіріп шыға алады. Және медициналық көмек қажет болған азаматтарға блокпостардан өтуге рұқсат беріледі. Нұрмахан Кенжехан, Ролан Рүстем, Мұхан Молдадос, жаңалықтар, Түркістаннан.